Павлодар облысындағы егістік алқабы 1,559,000 гектар алқапты құрады. Бұл былтырғымен салыстырғанда 6% артық. Соның ішінде жем шөп дақылдарының алқабы 31% ұлғайыпты. 2022 жылы көктемге егіс жұмыстарын жүргізу үшін 147,2 000 тонна тұқым себілген, 245 кешенді техника, 4000-нен астам трактор және 13000-нен астам өзге де техника түрлері тартылып, биылғы жоспарды 100% орындадық деді ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Нұрболат Мақашев. Сонымен қатар 28,5 000 тонна тыңайтқыш пайдалануда жоспарланып отыр. Ылғал ресурстарын сақтау технологиясы 415 000 гектарға алаңда қолданылып, 23,4 000 гектарға ұлғайтылды. Егіс алқаптарын әр тараптандыру және әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының өндірісінің көлемін ұлғайту шеңберінде осы жылы күнбағыс егу алаңы 5,4 000 гектарға, қарақұмық 6,6 000 гектарға, картоп 1,6 000 гектарға ұлғайтылды. Суармалы егіншілік үшін облыс бойынша барлығы 545 бірлік жаңбырлатқыш техника жұмыс жасайды. Биыл өсімдік шаруашылығын қолдауға субсидия молынан бөлінген. Ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілерге несиелер де молынан беріліпті. Арзантылған отын қаржы институттары арқылы жеңілдеткен кредит беру, субсидиялау. Облыс бойынша көктемгі дала жұмыстары аяқталды, олар мерзімінде жүргізілді. Барлық негізгі дақылдар бойынша егіс алқабы ұлғайтылды. Өсімдік шаруашылық субсидиялауға 3,9 миллиард теңге бөлінді. Сол себептен Нұрболат Абылайханұлы, субсидия төлеу қалай жүргізілуде? Гербицидтердің, пестицидтердің құнын арзандату бойынша осы шілде айынан бастап жүзеге асырылатын болады. Барлық қаулылар бүгінгі күні қабылданды. Барлық мәселе бақылауда. Сонымен қатар марада тұқым шаруашылығы бойынша 844 миллион теңге бөлінген, да бүгінгі күні толықтай өтініштер қабылданып, қосымша қажеттіліктер бізде бар бүгінгі күні. Қазіргі уақыттағы ауыл шаруашылығы логистикасы бойынша мәселелер де сөз болды. Басқарма басшысы бастапқыда қиындықтар болғанымен қазір бәрін еңсердік деді. Егіншілік ауа райына тәуелді кәсіп, болжаушылардың айтуынша осы айда негізінен құрғақшылық болатындығы айтылды. Ал аймақ басшысы бұл салада туындауы мүмкін барлық мәселелердің алдын алу бойынша шараларды қабылдау керектігін айтты. Аппарат жиынында жолаушылар тасымалы мәселесі де сөз болды. Сала басшысы Қанат Қашкеровтің айтуынша пандемия кезінде облысаралық жолаушылар тасымалы 50% төмендеген. Жеті халық арқалық, 3 облыс аралық, 35 облыс ішілік, 31 аудан ішілік және 64 қалалық маршруттары. Осылайша тұрақты автобус қатынастарымен жалпы қамтудың 70% немесе 247 ауылдық елді мекемендері құрайды. Қазіргі уақытта басты мәселе ауылдарға қатынайтын қоғамдық көліктер мәселесі. Аймақ басшысы аудан әкімдері бұл мәселені көпке созбай шешу керектігін айтты. Ауылдарға, аудандарға барғанда ауыл тұрғындары осы мәселені бірінші қатарда қойып отыр. Мен бір қатар әкімдердің алдында осындай тапсырма қойған болатын. Бірақ кейбіреулері шешті, басқалары шешкен жоқ. Жиын соңында сала басшысы жолаушылар тасымалына қатысты өз ұсыныстарын да жеткізді. Жанасыл Серікбол, ЕТС ақпарат.